Сізге Алмания үкіметі нәпақа бере ме? Тіршілігіңіз қалай өтіп жатыр? Біріншіден, мен өмірімде бірде бір шетел құрамында болмағаным, ешқандай мемлекет мекемесінде істемегенім себепті маған ешбір жақтан нәпақа келмейді. Мен Милли Түркістан Бірлік Комитетінің президенті, яғни Харыштағы Милли Хүкуметтің рәйісі болдығым сипатыйла. Екіншіден, Түркістан Ұлттық Комитетінің президенті, яғни шет жақтағы ұлттық үкімет басшысы болғандығым үшін маған дипломатиялық тұрғыдан саяси мән беріледі. Бірақ материалдық жағынан ешкімге жалыныш жоқ, жалбарыныш жоқ, иіліс жоқ. Мен ешкімнен ештеңе алмаймын. Өмірім жаман емес. Өмір үшін, ел үшін, ұлттық мәселелер үшін қызмет еттім. Сол қызметімнен қалған қаржымен тіршілік етемін. Ешқашан ешкімге жалынғаным жоқ, жалбарынғаным жоқ, иілгенім жоқ. Ешкімге жағымпаздық жасап көрген емеспін. Түркістан легионы ненің есебінен өмір сүрді? Түркістан легионы түзу алдында Түркістан ұлттық комитетін ұйымдастыруымыздың себебі, түркістандықтар бұрын Европаны көрмеген жастарымыз басқалардың ықпалына түспесін, өзге генералдардың қоластына кіріп кетпесін деген мақсатта еді. Осы мақсатта Түркістан ұлттық комитетін құрдым. Жастарымыздың бәрі оның байрағы астында тұрып ант берді. Мұны орындағаннан кейін Алмания үкіметімен үш нотада келістік. Ол түркістандықтардың алмандармен тең құқықта болуы, яғни киім киюі, жабдықталуы, қарым қатынасы бәрі тең дәрежеде болады деген уәдеге қол қойыстық. Тең дәрежеде болған себепті 100 мыңнан аса адамнан тұратын әскеріміздің барлығы ай сайын әскери қызмет ақысын алып отырды. Айына 30 марк шамасында болатын. Бұлар сол айлықтарының жартысын Түркістан ұлттық комитетіне жіберіп отырды. Түркістан комитетінің күллі шығындарын сол Түркістан әскерлері көтерді. Дегенмен, орданың ұлттық легионының шығындарын жобалау, жоспарлау мен оны қаржылық жағынан қамтамасыз етуді Алман үкіметі міндетін алды. Мен оларға бұл қаржыларды соғыстан соң тәуелсіздігімізді алғаннан кейін қайтарып беруге кепіл ретінде қол қойдым. Жасыңыз 80-нен асты, өмірден бірер арманыңыз бар ма? Барша мақсаттарыңызға жеттіңіз бе? Қазір арманым жоқ. Менің бар ой қиялым, іс-әрекетім, жазуым бір ғана Түркістан төңірегінде. Түркістан халқының бақыты, Түркістан халқының бостандығы төңірегінде. Түркістан халқы еркін болса екен деп әр ақшам сайын дұға етумен келемін. Мен мешітке бармаймын, бірақ әр ақшамда Түркістанның азат болуына жәрдем бере гөр деп Алладан жалбарынып сұраймын. Мұнан басқа отбасым аман, тұрмысым жаман емес. Істеген жеріме барып тұра аламын. Қолымда интернационал УНО-ның тарапынан берілген куәлік құжатым бар. Мен солардың қарамағындамын. Кезінде Мәскеуден жансыздар келіп мені өлтірмекші болғанда сол ұйымда оларды ұстады. Алмандардың комиссарлары оларды қамауға алды. Одан бөлек ұлттар бірлігі тарапынан да менің қолыма қағаз берілген. Уақытында сол ұйым тарапынан менің үйім терезелеріме дейін темір қорғаншы салынып қорғалған еді. Көшеге жалғыз шыға алмайтынмын. 10 минут жүре қалсам, әрдайым қасымда бір адам болу керек еді. Енді ол жағдайлар жоқ.
vaziyetler hazır keşti. Hazır serbest sürüşü mümkün. Bu derecenin altından bağlan gelir. Hazır esiğinin altında polisiyeler durmaydı. Burun onlar meni korga uçun esiğ altında durar idi. Meni müdafiye eder. İstegen yerindeki mekemelerge var o mabalat. Ешкім бізді шетке қақпайды. Бізді рәт етмейді. Бірақ жәрдем сұрай барсаңыз, құлақтарын бекітеді. Сондықтан өзімізге өзіміз рухани жәрдемдесіп, тіршілік етіп жатырмыз. Сіз және шет жерде өмір сүріп жатқан түркістандықтар тәуелсіз Өзбекстанның аяққа тұрып кетуіне қандай жәрдем берер алар едіңіздер? Берілуші пәкәт қазіргі рухымызға қарағанда пәкәт саяси жәһәттен көрінді. Иқтисади жәһәттен біздің тарапымыздан Түркістандағы халқымызға жәрдем қазіргі рухымызға қарағанда саяси тұрғыдан ғана бола алады. Қайырымдылық көрсету жағынан соншалықты мүмкіндік көрінбейді. Мемлекеттен бізге жәрдем берілу қиын. Бәлкім бір қанша жылдардан соң шет мемлекеттерде девиз доллар алман парасы бұлан яшаймыз. Мемлекетте бізді тәмин етіш үшін мемлекеттен бізді тәмин етіш үшін бұл қадар байлық қалы жоқ. Бәлкім бір қанша жылдардан соң Түркістан өз аяғына тұра алса қайта бізге жәрдем берер. Әзірше біз ол жақтан ұлттық рухани жәрдем күтеміз. Hazırca benim tabanımda Milli Türkistan Birliği Komitesi ve Milli Hareketinin başlığı olarak bir ay yardım kutmayayım. Fakat ruhi, milli ruhi yardım kutmayayım. Otanga barınız, balalığınız ötkenceleri koyunuz gelir mi? Tabii. Barlığımla yurtka bağlanan kişi. Мен табиғатымнан өз жұртыма байланған кісімін. Әр қалай Европа музыкасын естісем, ешқандай әсер ала алмаймын. Бірақ Түркістан музыкасын естісем, көзімнен жас шығады. Осы арада бір қанша пластинкалар бар. Қоймаймын. Пластинкалар бар. Қоймаймын. Қойсам болды, көп ұзамай жылаймын. Деген менің қызым, жоқ, Рафикам. Қызым не әйелім, үлкен-үлкен оркестрлер музыкасын қойса, еш әсер етпейді. Құр тыңдаған болып қана отырамын. Өйткені мен жұртыма байланып қалған адаммын. Мен барлығымды жұртқа бағланып қалған кісімін. Табиғи жұртымды көрмек істеймін. Туған жерімді көрсем деймін. Мемлекетке келгеннен кейін менге Түркістан ұлттық комитетінің есеп қисабын берген соң мен істен босаймын, комитет қызметін тоқтатады, халық өз дәулетін құрсын, 6 ай мерзімге демалыс алсам. Алла нәсіп етер болса бәлкім. Көп кітап жазғаныңызды айттыңыз, олар қандай кітаптар? Соғыс кезі Түркістан туралы әр 14 күн сайын бір мақаланы жазып келдім. Мақалалар жазып келдім. Әрден соң, әр заманында Түркістан проблемі. Түркістанның мәселесі хақында алманша сол соғыс уақытында Түркістан проблемалары, Түркістан мәселелері туралы алман тілінде де мақалалар жаздым. Олар алман генералдары ортасында, алман офицерлері арасында оқылды. Мен оларға Түркістан жастары езіліп келген жастар, бостандыққа зар болған жастар. Езіліп, хар зар болған жастар. Сізлерге, сіздерден жәрдем алмақ үшін. Олар сіздерден жәрдем алуға келіп отыр. Сіздер бұларға ізет қылыңыздар, құрмет білдіріңіздер. Бұлардың тарихы арыда жатыр. Мұндай ұлы кісілер шыққан халық, сондай ел деп Түркістан мәселесін тарихи, мәдени тұрғыда шынайы әрі ұғынықты жеткізуге тырыстым. Жазған өзге де шығармаларым бар. Шет тілдерде жазылған. Бұлардың көпшілігі
Москвадан шыққан емес. Бірақ ғылым саласындағы адамдарға, университеттерге, институттарға, ішкі сыртқы үлкен мекемелердің басшыларына жіберілген. Ағылшын тіліне аударылғандары бар, өзбек тіліне тәржіме етілмеген, бәрі шет тілде. Өзбек тіліндегі жазғандарым пақат Милли Түркістанда. Өзбек тілінде жазғандарым Милли Түркістанда. Одан кейін біз бұл жерде Милләтлер Жабхасы, яғни ұлттар майданы ұйымын құрғанбыз. Ол қазір де бар. Бұл ұйымда 16 ұлт бар. Совет орыстары қарамағында, олардың қол астында езілген халықтардың майданы. Оның сыртқы саяси бөліміне мен басшылық етемін. Большевизмге қарсы күрес майданы. Бізге бұл жерде олар тарапынан да, Америка, Украина тарапынан да демеулік жасалады. Журнал шығарамыз. Ағылшын тілінде жарық көретін бұл журналда менің жазған мақалаларым жарияланып тұрады. Бұдан басқа Түркістан альманағына да Ауғанстан оқиғаларына орай, онда халықтардың біздермен тарихи бірлігі жайлы, Бабырдың, Әлішер Навайдың қабірлері қай жерде жатқандығы туралы білдіретін, екі ел арасындағы мәдени діни байланыстар жөнінде ағылшын тілінде жазғандарын жарияланды. Арада бір жабқа барлығын білдірмелісін. Бір-біре қара қаршылық емес. Дини, мәдени, культур.